Нью-Йоркте Уолл-стритті басып ал акциясы өтіп, 14 адам тұтқындалды. Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтері алдында өткен митингінің қатысушылары пайда үшін экологияны ластайтын мұнай өндіретін компанияларды жауапқа тартуды талап еткен. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше, демонстрациялар кезінде оқыс оқиғалар болған жоқ. Тәртіп сақшылары тек тәртіпті қасақана бұзғандарды ғана қамауға алған. Айта кетейін, Уолл-стритті басып ал қоғамдық қозғалысы 2011 жылы қыркүйектің басында пайда болған еді. Халық осылайша қоғамдағы әлеуметтік теңсіздіктің және жұмыссыздық деңгейінің өсіп бара жатқанына наразылықтарын білдірген. Кейін америкалықтарға Канада, Ұлыбритания, Германия мен Италияда қосылды.